Облыстық Қуыршақ театрында «Бука» атты қойылымның тұсауы кесілді. Мұнда жақсылық пен достықтың маңызы жайлы түсіндіріледі. Ресейлік режиссер Борис Ходоревтің жетекшілігімен сахналанған қойылым теріскелік кішкентай көрермендердің көңілінен шықты. Қойылым жақсылық пен тату болды маңыздылығын түсіндіреді. Бұнда басты кейіпкер ешкімді де тыңдамайтын қыңыр қырсық мінезді Бука есімді қоян. Ол дос болуға шақырған жануарлардың барлығын ренжітіп, олармен араласпаймын деп үнемі жанжал шығарып отырады. Бука, хочешь полетать на воздушном шарике? Знаешь, как это интересно? Вот, держи, возьми. Бір күні Бука қиыншылыққа тап болғанда оған қол ұшын беретін дос табылмай қалады. Артынан кейіпкер өзінің бар қателігін ұғынып, достықтың қадырын түсінеді. Бұл спектакльге тек үш актер қатысуда. Олар бүгін бірден бірнеше кейіпкердің рөлін сомдауда. Спектакль очень добротив. Бұл қойылым балаларды жақсылыққа баулайды. Қандай дос болу керектігін үйретеді. Ненің жақсы, ненің жаман екенін тамашалап зерделейді. Негізі спектакльді кішкентай көрермендер ерекше ықыласпен қабылдады. Балалар қойылымнан жақсы әсер алғандығын айтуда. Маған аралардың зұлым қасқырды қорқытқан жері қатты ұнады. Өйткені осыдан соң ол үркіп қашып кетті. Қоян аман сау қалды. Очень понравился театр. Маған театрда қатты ұнады. Қоянның соңында достар тапқанына қуаныштымын. Тоғжан Ақмағамбетова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.